Алтынша жағдайлар министрлігі кинология қызметіндегі ішшілеттер емтихан тапсырып жатыр. Жамбыл облысындағы Қаратаудың Берікқара шатқалында барлық өңірлерден келген кинологиялық топтар сертификациялық сынақтан өтті. Олар жасырынған адамдарды іздеп тауып құтқару жұмыстарына қатысты. Жамбыл облысына жиналған кинологиялық топтың барлығы өз облыстарынан автокөлікпен жетіпті. Үш күннен аса жол жүргендері де бар. Бұл ішшілеттер үшін алғашқы сынақ. Негізгі сынақ үш кезеңнен тұрады. Осы жерде қиын жағдайға тап болған адамдарды іздеп табатын иттер өз шеберліктерін көрсетті. Оңтүстік өңірлік құтқару жасағының кинологы Серік Байжұманов мақсатты неміс овчаркасымен жоғары нәтижелерге жетті. Ең бастысы итің екеуін бір-біріне көздің қиығымен қарап, ыммен түсінісе білуін керек екенін айтады. Сосын иттің қалаған ойынын ол ұнатқан ойыншығымен ойнайды екен. Бұл итті тәрбиелеудің басты құралы. Сол ойыншыққа ола адам іздейді, адамды құтқарады сол. Ол андай медаль бірдеңе ішесе ойламайды. Ана мынаяққа іші дегенде жіберіңіздер, ол бірдеңе табам, қазір маған андай бір көсек жаңағыдай тәтті бірдеңе береді, ойыншығымды береді деп тауып алғаннан кейін ана қуанып үреді, дауыс береді сол кезде. Сынақтың алғашқы кезеңінде ішшілеттер кинологтың бұйрығын қаншалықты бұлжытпай орындай алатынын, сосын кедергілерден өту ептілігін көрсетті. Ал екінші кезеңде табиғи апатқа тап болған адамдарды іздеді. Берікқара шатқалында жасырынған мамандарды ішшілеттер тез арада таба алды. Қаратау қаласындағы бос ғимаратта техногендік апатқа ұшыраған адамдарды іздеді. Осы сертификаттық сынақтың қорытындысы бойынша кинологиялық топ Қазақстан аумағындағы құтқару іздестіру жұмыстарына қатысуға рұқсат алады. Осында келген ішшілеттердің көбі дайындықтарының жақсы, қандай да жағдайға дайын екенін көрсетті. Берікқара шатқалында өткен сынақ кезінде кинологтар өзара тәжірибе де алмасты. Әбез Рахманұлы, Рауан Майгенче, Жамбыл облысы.